Бүгін парламент қос палатасының бірлескен отырысы өтті. Сөйтіп 6-шы сайланған заң шығарушы орган 3-ші сессиясын аяқтап жұмысын қорытындылады. Бірлескен отырыс барысында мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин атқарылған жұмыстар бойынша есеп берді. Алқалы жиында сессия аясында қаралған заңдар мен болашақ жоспарлар пысықталды. 6-шы шақырылған парламент палаталарының 3-ші сессиясының жұмысы жемісті болды. Бүгін депутаттар оны бір ауыздан растады. Заң шығарушы орган 18 үкімет сағатымен 6 парламенттік тыңдау ұйымдастырған. Қос палата сессия барысында тиісті органдарға 374 депутаттық сауал жолдаған. Олардың 274-ті мәжілістен, ал қалған 100-і сенат депутаттарынан болған. Парламент қабырғасында барлығы 129 құжат қаралып, олардың 84-і қабылданған. 84 заңның қабылдануы және 34 заңның қазір жобасы қаралып жатқандығы өте үлкен көрсеткіш. Сондықтан біздің жұмысымыз жемісті деген сөзді тағы да қадап айтқым келеді. Менің өзім үшін де бұл сессия өте нәтижелі болды. Екі заң жобасына жұмыс тобына жетекшілік жасадым. Бір заң жобасының жұмыс тобына жетекшілікті бастадым. Атап айтқанда коммерциялық емес ұйымдардың қызметіне қатысты, Қазақстан халқы ассамблеясы туралы заңдарға қатысты заңдарға елбасы қол қойды. Бүгін мәжіліс төрағасы өткен сессия өте маңызды әрі тарихи кезеңде болғанын атап өтті. Ол Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалығы Экспо 2017 және Астана процесімен тұспа-тұс келді. Мұндай ауқымды шаралардың өтуі парламент жұмысының бағытына жаңа серпін берді. Осы барлық шаралар елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халықаралық биік беделінің ішкі және сыртқы саясаттағы ерен еңбегінің нақты көрсеткіші. Сонымен бірге, 3-ші сессия кезінде елімізде тағы бір тарихи оқиға болды. Президентіміз осы парламентте өзінің 5 әлеуметтік бастамасын жариялады. Бұл халқымыздың жағдайын күшейтуге арналған теңдесі жоқ ерекше қадамдар. Депутаттарымыз осы бастамаларды заң жағынан қолдауға әрине белсене араласты. Елбасымыздың басқа да тапсырмаларын жоғары деңгейде сапалы заңдармен қамтамасыз ету парламенттің осы сессиядағы ең негізгі, ең жауапты міндеті болды. 3-ші сессияның жұмысында әлеуметтің әлеуетін арттырып, елде кәсіпкерлікті дамыту туралы заңдарға ерекше басымдық берілді. Әсіресе депутаттар ауыл тұрғындарын ауыз сумен қамту мәселесін шешуге белсенді атсалысты. Елді мекендерді жалпы дамытуға байланысты өңірлерді дамыту бағдарламасын қаржыландыруға қаражат бөлінді. Тұрғын үйлер салынып жатыр елді мекендерде. Ауыз суға байланысты елбасының берген тапсырмасы, жолдауында берген тапсырмасы 100 миллиард теңге бөлу. Осы республикалық бюджетке енгізіліп, бүкіл ауылдық елді мекендерді сумен жабдықтау жобалары қазіргі кезде қаржыландыруға қол жеткізіп жатыр. Енді депутаттар халықпен кездесу үшін аймақтарға аттанады. Мұнда олар жергілікті тұрғындармен жүздесіп, көптің көкейіндегі түйткілдер жайында сұрастырып, ұсыныстарын тыңдайды. Бірден өңірлерге кетіп бара жатырмыз, мен өзім де өңірге кетіп бара жатырмын. Кездесулер күтіп отырған адамдар бар, сол өңірлер бар. Келіп пікір алсайық, ұсынысымызды айтамыз дейді. Соларға барып, көп дүние тағы да пікір жинақтап келеміз, елдің жағдайын көреміз, халықтың талап тілектерін көреміз, оларды тыңдаймыз. Тек қана біз сөйлей бермейміз, соларды сөйлетіп, олардың ұсыныс пікірлерін жинақтап келіп, алдағы күзден бастап келесі кезеңге кірісеміз. Келесі сессияның жұмысы 42 айында басталады. Күзде қос палатының депутаттары жаңа заң жобаларын талқылауға алып, халықтың игілігіне қызмет атқаруды әрі қарай жалғастырады. Дариға Ташанова, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Астанадан.